Ассаламу алейкум, құрметті қазақстандықтар. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев біздің 1 қыркүйекте саяси тұтқындарды босатуын және 1993 жылғы конституцияны 11 қыркүйекке дейін қайтаруын талап еткенбіз. Қазақстан Республикасының конституциясының 3 бап 1 тармағында айтылғандай, мемлекеттік билік иесі халық болып табылады. Біз халық атынан шыққан белсенді топ Назарбаевтың төменде айтылған талаптардың орындалуын талап етеміз. Ол талабымыз орындалмады. Сондықтан біз оның іс-әрекеттерін халықпен санаспау және халыққа қарсы деп есептейміз. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевты билік басынан өз еркінен кетуін талап етеміз. Елімізде денсаулық, білім, адам құқығы және экономика саласында үлкен қиындықтар туындады. Биліктің әр саласында жемқорлық, миллиардта бұрланған қазынамызды тонаудың кесірінен өсіп өркендеуімізге кері әсер етіп, Қытай экспансиясына ұшыраудың алдын алу болып отыр. Белсенділерді, көп балалы аналарды түрмеге тоғытып, біздің сорымыз болған осы Назарбаев жүргізген соқыр саясаттың кесірі. Ағайындар, біздің еліміздің дамуына және Қазақстанның гүлденуіне толықтай саяси реформа жасау керек. Бұл үшін Назарбаев құрған жүйенің дағдарысқа апаратын биліктің кетуін талап етуіміз керек. Ол үшін белсенді азаматтарымызды қоғамдық қозғалысқа атсалысып, осы жүйеге қарсы шығуын шақырамыз. Өз үлестеріңізді, үндеулеріңізді бейбіт шеруге қосылып, Назарбаевтың тақтан кетуін талап етіңіздер. Және Назарбаевқа қарсы банктерге, компанияларға байкот жариялаңыздар. Қарулы күш және ішкі істер қарамағындағы қатардағы жауынгерлер, офицерлерге, ұлттық қауіпсіздік комитетіне мемлекеттік биліктің бірден бір бастауы халық екенін ескертеміз. Сіздер халыққа қызмет етуге және қорғауға ант бергендеріңізді ұмытпаңыздар. Бейбіт шеруге шыққан халықты басуға, күш көрсетуге, бұйрықты орындауға шақырамыз. Ақпараттық технология, интернет желісі дамыған заманда қылмыстың бұйрықты орындағандарыңызды тез анықтауға болатынын ұмытпағандарыңыз жөн болады. Шірген жүйенің қылмыстық бұйрығын орындаған, яғни бейбіт шеруді күшпен басқаны үшін қылмыстық жауапқа тартылуларыңыз әбден мүмкін екендерін ұмытпаңыздар. Бірігіп жасаған іс нәтиже көрсетеді ағайын.